Жаңалықтар қызметі өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Студияда Жамбыл Зинолла. Ел өңірлерінде бірыңғай әлеуметтік терезелер жұмыс істей бастайды. Онда аз қамтылған отбасылар мен көп балалы аналар мемлекет және кәсіпкерлер тарапынан көрсетілетін көмекке ие болады. Тың бастаманы Нұр Отан партиясы қолға алып отыр. Әлеуметтік терезелер саяси ұйымның қоғамдық қабылдау орындарында орналасады. Партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаевтың айтуынша, жаңа жүйенің жұмыс істеу механизмі елдік мүдде жолында күш біріктіруге бағытталған. Айта кетейік, Нұр Отан партиясы жанында жақында балалар құқығын қорғау жөніндегі республикалық кеңес құрылған болатын. Елбасы тапсырмасымен бұл орган көп балалы отбасыларға қолдау көрсету жолдарын жақсартып, өскелең ұрпақ құқығын қорғауды міндеттейді. Соның барлығын біз енді түсіндіріп, ары қарай сол көмекті алуға тек қана ана жерге бар, сол жиналасын деп жібермей, сол енді келіп жатқан адамдардың сол енді өзіміз көмектесіп, керек болса звондап, бұл мәселені бақылауға алып, соңына дейін жеткізуге жұмыс істейтін боламыз. Кәсіпкерлеріміз бар, мемлекеттік емес ұйымдарымыз бар, содан кейін енді көмекті сұрап келетін енді адамдар болады, солардың бәрін біріктіріп, осындай біздің енді бірыңғай әлеуметтік терезенің аясында да осындай спонсорлық көмекті беру мәселесін де біз қазір енді жолға қойып отырмыз. Еліміздегі мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында кем бағал жандарға арналған көліктер көбейді. Мамандар қазір қолданыста 146 темір тұлпардың барын айтады. Биыл солардың санын 2 есеге жеткізу көзделіп отыр. Өйткені соңғы кезде елімізде көлік тізгіндегісі келетін мүмкіндігі шектеулі жандардың саны артыпты. Алайда жүргізуші куәлігін беретін орталықтарда мүгедектерге шақталған темір тұлпарлар тапшы екен. Біз мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған көліктер кейбір өңірге жетпей қалған жағдайда оларда жалға алу мүмкіндігін қарастырып жатырмыз. Өйткені мемлекеттік бюджеттен бөлінген қаражат барлық аймақты арнайы темір тұлпарлармен қамтуға жетпей қалуы мүмкін. Осы ретте мамандар көптеген тұрғындардың мемлекеттік қызмет түрін электронды түрде алуға енжарлық танытатынын айтады. Былтыр электронды үкімет арқылы тек 5000 көлік тіркелген екен. 20 мыңға жуық адам жүргізуші куәлігін алған, көбі делдалдардың көмегіне жүгінетін көрінеді. Осының кесірінен жемқорлық деректері жиілеп кеткен. Ақтөбе облысында халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкері жауапқа тартылды. Күдікті шартты түрде 2 жылға сотталды. Делдалмын деп орталыққа келген адамдарды алдайтындар көп. Сондықтан олардан аулақ болуды ескертеміз. Негізінен мемлекеттік қызметті электронды түрде алған әлдеқайда жеңіл. Білім және ғылым министрлігі балалар қылмысымен күресу амалдарын ойлап тапты. Заң бұзушылықтың салдарын көрсету үшін оқушыларды түрмедегі өмірмен таныстыру көзделген. Әлемде бар бұл тәжірибе пилоттық жоба ретінде осы жылдан бастап жүзеге асады. Жасөспірімдердің бос уақытын спорт, мәдени демалыс және ғылыми жұмыстармен қамту мақсатында 20 мың ерікті тартуда жоспарда бар. Олар қиын балалармен және аулалық үйірмелерді ұйымдастырумен айналысады. Сондай-ақ биыл шәкірттермен жұмыс істейтін 2000-дей психолог дайындалмақ. Ведомство басшысы Ерлан Сағадиевтің айтуынша, мектеп инспекторларын бақылау жүйесі де қолға алынады. Бұдан былай мектеп директорлары инспекторлардың келген-келмегенін белгілеуі тиіс. Сонымен бірге мектепке кіргізуге тыйым салынған заттардың тізімі де жасалды. Прямой контакт психологов. Мектеп психологтары және мұғалімдермен ақпарат және коммуникациялар министрлігі арасында тікелей байланыс орнады. Бұл оқушылар төбелесі секілді жағымсыз бейнероликтер жарияланған Facebook, YouTube-тарда дер кезінде жабу үшін жасалып отыр. Яғни балалардың бірін-бірі ұрып жүрген видео әлеуметтік желілерде пайда болса, оған 1 сағаттың ішінде тосқауыл қою мүмкіндігі пайда болды. Бұрын мұнымен 2 апта сенделіп жүретінбіз. Атырауда тарифтер бағасы 2%-дан 20%-ға дейін азайды. Табиғи монополияларды реттеу, бәсекелестікті және тұтынушылардың құқықтарын қорғау бойынша жергілікті департамент өкілдері монополист мекемелермен бірлесіп өткізген баспасөз мәслихатында осындай деректер келтірілді. Жылу желілері, жылу электроорталығы, су арнасы, көгілдір отынмен және электроэнергиясымен қамтамасыз етуші мекемелердің барлығы бір ауыздан қолданыстағы тарифтерін төмендетті.
Оның ішінде ең көп төмендетілген тариф бұл энергия сату жауапкерлігі шектеулі серіктестігіне болатын. Яғни бұл жеке тұлғаларға 5.31 теңгеден 4.35 теңгеге дейін төмендетілген болатын. Яғни бұл 20%-ті құрап отыр. Ал заңды тұлғаларға 17.96 теңгеден 17.10 теңгеге азайтылып отыр. Бүгін түнде Талдықорғанда улы газдан 3 адам қайтыс болды. Қара жамылған отбасы қалада уақытша баспанан паналаған. Олар үйді көмірмен жылытқан. Соған қарағанда жалға улы газ себеп болуы мүмкін деген болжам бар. Жергілікті билік жедел көмек беріп, марқұмдарды жерлеуге байланысты жұмыстарды қолға алды. Айта кетейік, үстіміздегі жылдың басынан бері Алматы облысында 170 өрт болып, естіп, уланудан 47 оқиға тіркелген. Салдарынан 8 адам қайтыс болды. Осы ақпан айында біздің қызметкерлер барып, жаңағы үгіт-насихат қағазын қолына берген болатын. Үйдің иесіне соған қарамастан осындай оқиға орын алып отыр. Ол жерде жаңағы алдын ала болжам бойынша жылыту пешінің моржасы бітелген болған. Сол себептен ысты газдан уланып үш адам қаза болды. Ауыл шаруашылығына бөлінген жер телімдері тиімді пайдаланылмай отыр. Жекелеген қожалықтар, шабындықтар мен егіс алқаптарын қаңыратып қойған. Сәйкесінше мал азығы мен дәнді дақылдардың түсімі тиісті деңгейден төмен. Тек Ақтөбе облысының өзінде қол қусырып отырған қожалықтардан 350 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Олар енді дән сеуіп немесе мал азығын даярлауға әзір отырған серіктестіктерге беріледі. Бұл қадам әдеттегідей аукцион арқылы жүзеге асырылатын болады. Былтырғы жылы бізде 6.5 гектар пайдаланылмаған шаруашылықтар тарапынан оның барлығы сотқа беріліп, шаруашылықтардан қайтарылды жерлері, қайтарылып, бұрынғы жылы біздер оны қайтадан айналымға бердік. Өзге де жаңалықтарға, Қарағанды облысында бала тәрбиесіне немқұрайлы қарайтын 1000-ға жуық отбасы есепте тұр. Тәртіп сақшылары оларға рейд жүргізіп, тұрмыс жағдайларын тексерді. Өкінішке орай көпшілігі өмір салтын өзгертпеген. Үй іші аяқ алып жүргісіз, санитарлық жағдайы сын көтермейді. Ересектері арақтан бас көтермей балаларын қараусыз жіберген. Полиция қызметкерлері рейд барысында осындай 170 отбасын есепке алды. Ал 107 ата-ана әкімшілік жауапқа тартылған. Оның екеуі ата-ана құқығынан айырылуы мүмкін. Іс сотқа жіберілді. Егер ескертуден кейін ата-аналар балалардың тәрбиесіне немқұрайлы қарауды жалғастыра беретін болса, біз істі сотқа жібереміз. Ол жерде 6 айға ата-ана құқығынан айырады. Ал осы аралықта түзетуге бет бұрмай, ішімдік ішіп жұмыс істемесе, балалары арнайы мекемеге тапсырылады. Қостанай облысында былтыр 1543 адам кәсіби қайта даярлықтан өтіп, оның 98% тұрақты жұмысқа орналасқан. Бұл көрсеткіш бойынша Тобыл өңірі елімізде көш бастап тұр. Алайда кадр тапшылығы әлі күнге күрделі күйінде қалып отыр. Мамандардың жетіспеушілігінен жұмысы алға баспай тұрған кәсіпорындар да бар. Облыстағы бірқатар өндіріс орындарының бас ауруына айналған бұл мәселенің мән-жайына тілшіміз үңіліп көрген еді. Бір жыл бұрын ашылған мынау тігін цехында бүгінде 32 адам жұмыс істейді. Негізінен олар арнайы киімдер және мектеп формаларын тігеді. Тапсырыс көп, алайда соны атқаратын жұмыс қолы тапшы. Құрал жабдықтарды сатып аласың ау, алайда онымен жұмыс істейтін адам табу қиын. Жақында заманауи 15 тігін машинасына келдік, соның үшеуі қаңтарылып тұр. Тағы онын алсам деймін, бірақ сол тігіншілердің жоқтығы қол байлайды. Мұнда жұмыс істейтіндердің дені зейнет жасына тақағандар. Күні бойы тапжылмай отырып, бір келкі киім тігуге жастардың шыдамдары да шеберліктері де жетіспей жатады, дейді кәнігі тігіншілер. Мұндай костюмді мысалға комплектімен береді бізге. Екі комплектіді бір күнде тігеміз, бір күнде басынан аяғына дейін тігеміз. Енді қазіргі жастар сәнді көйлектер тігуге ынталанады. Арнайы спецодеждаға олардың көңілдері тола қоймайды. Ал Қостанайдағы автокөлік зауыты биыл өндірісті еселеп арттырмақ. Соған орай жоғары технологиялы желіде жұмыс істейтін дәнекерлеуші, сырлаушы және слесар сияқты мамандардың қажеттілігі туындаған. Зауыт басшылығы жергілікті оқу орындарымен меморандумға отырып, кәсіпорын ішінен оқу кабинеттерін ашты.
Қазіргі таңда біздің заводымызда 100 шақты студенттер практикасын өтіп жатыр. Олардың арасынан әрине біз іріктеп тек жақсыларын ғана қаламыз. Қалғандарын мысалға оқу бітіргеннен кейін курстарға шақырамыз, 3 ай оқытамыз. Содан кейін жұмысқа тұруға болады. Еңбекпен қамту орталығындағылардың айтуынша, ниет еткен адамға екі қолға бір күрек табылады. Қазір облыста 1900 бос жұмыс орны бар екен. Негізінен керегі сол жұмысшы мамандар. Алайда көпшіліктің қалауы сұранысқа сай келе бермейді. Когда безработный приходит к нам, жұмыссыз адам келген кезде нақты мамандығы болмаса, біз бірден қайта даярлықтан өтуге ұсыныс жасаймыз. Бірақ таңдау оның құқы. Белгілі бір мамандыққа оқуға мәжбүрлей алмаймыз. Қазір еңбекпен қамту орталығы мен білім саласының алдында тұрған міндет жастарды дұрыс мамандық таңдауға үйрету. Кәсіпкерлерге және жұмыс іздеушілерге көмек ретінде жақында елімізде электронды еңбек биржасы ашылды. Қазақстанның еңбек нарығындағы жағдайды сол порталдан бақылауға болады және ондағы ақпараттар күн сайын жаңартылып отырады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай, Хабар 24. Ал Арменияда соңғы 12 жылдан бері алғаш рет миграциялық жағдай жақсара бастады. Яғни елге көшіп келген адамдардың саны артып, сәйкесінше өзге елдерге қоныс аударушылар бәсеңдеді. Сарапшылардың пікірінше, бұл Еуразиялық экономикалық одақ аумағында бірыңғай еңбек нарығының қалыптасуымен байланысты. Өзге елде сұлтан болғанша, өз елінде ұлттан бол. Александр Григорянның да өміріндегі ұстанымы осы. 13 жыл бойы Мәскеуде табысты жұмыс істеген ол, туған қаласы Ереванға оралды. Наше, значит, возвращение на родину. Отанымызға қайтуымыз негізінен балаларымызға байланысты. Олар ата мекенінде өсіп тұрғысы келетінін түсіндік. Әрине, орнығып алғанша біраз қиындықтар болады. Бірақ уақыт өте бар мәселені шешеміз деп ойлаймын. Александр секілді тарихи отанына оралғандар көбейіп келеді. Кейінгі 12 жылда алғаш рет сыртқа көшкендердің санынан асып кетті. Позитивная миграционная сальдо. Миграциялық сальдомыз плюс 15313. Былтырғымен салыстырсақ, күшті өзгеріс байқалады. 2017 жылы бұл көрсеткі шамамен минус 26000 болған. Ең көп Ресей Федерациясынан көшіп келген. Екінші және үшінші орында Грузия мен Иран тұр. Бұл түсінікті де көрші елдер ғой. Қазақстан 11-ші орында. 2018 жылы 13000-дай адам көшкен. Одаққа мүше Беларусь пен Қырғызстаннан келгендердің саны едәуір аз. Миграциялық қызмет басшысы Армен Казарянның айтуынша, Еуразиялық экономикалық одақта ең оңтайландырылған көші-қон заңдылығы Арменияда. У нас не существует система миграционных карт. Ресей мен одаққа мүше өзге елдерге миграциялық карталар жүйесі бізде жоқ. Одақ азаматтары елімізде жұмыс істеуге рұқсат қағаз алмайды. Еуразиялық экономикалық одақ жөнінде келісімде бекітілген міндеттемелерімізді орындап, еркін еңбек нарығын құрып жатырмыз. Айта кету керек, Александр Ресей азаматы. Арменияда кәсібін ашуда ешбір кедергі сезген жоқ. Ережелер жалпыға ортақ, дейді ол. Уверенности пока в завтрашнем дне нету. Ертеңгі күніме әлі сенім жоқ. Мұны түсінуге болады. Бірақ үміт зор. Себебі елдегі көңіл күй жақсарып келеді. Мұны адамдарға қарап байқауға болады. Қандастарымыз ата мекеніне орала бастайтынына сенемін. Александрдың сүйікті кәсібін дамытуда ойға алғаны көп. Арменияның фото саласына өзінің қомақты үлесін қосуға ниетті. Бақтоптаева, Лаура Жүсіпбекова, Тигран Галстян, Артак Гевандян, Хабар 24, Ереван. Ер есімі ел есінде. 22000-нан аса Қазақстандық ауған соғысына қатысқан, 1000-ға жуық сарбаз қан майданда ерлікпен қаза тапты, ал 21 жауынгер із-түссіз жоғалып кетті. Астанада соғыстан қайтпаған боздақтардың туыстары мен ауған ардагерлері қоғам белсенділері жиналып батырларды бір минут үнсіздікпен еске алды. Жауынгер интернационалистер ескерткішінің алдына гүл қойды. Айта кетейік, биыл кеңес әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 30 жыл. Үлкен ұзақ соғыстың ішінде бірінші кіргендері де, кейін кіргендері де бәрі де батыр. 30 жыл болды аналардың, балалардың, әйелдерінің, сарбаздардың, офицерлердің әйелдерінің көз жасы тыйылғанына. Алла тағала осы соңғысы болсын. Мынау тірі арамызда жүрген ардагерлерді мынау жас өспірім бар жақтағы осы біздің қоғам сыйлай білгені дұрыс болады деп ойлаймын. Ауған соғысында ең енді қиын жағдай біздің әскери сарбаздарға, офицерлерге болды. Әрине соғыс деген өте қиын болды. Бүгін енді біздің ардагерлерімізді құттықтаймын соғыс біткен үшін.
Үндістанда әскери көліктерге жасалған шабуылдан қаза тапқандар саны 45-ке жетті. Ланкестік әрекет Сринагар, Джамму тас жолында болған. Шабуыл 78 әскери көлік қазғатар келе жатқанда жасалды. Өкінішке қарай автобуста болған орталық резервтегі 44 полиция мүшесінің бірде-бірі жарылыстан аман қалмады. Басқа автобуста болған тағы бір адам опат болды. 38 адам түрлі жарақат алған. Шабуылды Джайше Мухаммед ланкестік тобы мойнына алды. Айта кетейік, Үндістанның Джамму және Кашмир штатында ондаған ланкестік топ әрекет етеді. Олар осы аймақтың Үндістаннан бөлініп Пәкістанға қосылуын қалайды. Ал Кашмирде екі мемлекет арасында шекара жоқ. Ол тек бақылау сызығымен бөлінген. Мысыр президенті Абдель Фаттах ас-Сиси 2034 жылға дейін билік басында қалуы мүмкін. Египеттің парламенті бейсенбі күні конституцияға өзгерістер енгізді. Жаңа өзгерістерге сәйкес президенттік өкілеттік 4 жылдан 6 жылға дейін ұзартылады. Бұдан бөлек мемлекет басшысын қайта сайлаудағы шектеулер алынады. Бұл бастаманы қолдаушылар жаңа тәртіп ас-Сиси қолға алған реформаларды аяғына дейін жеткізуге мүмкіндік бермек дейді. Айта кетерлігі, ас-Сисидің билік басындағы екінші мерзімі 2022 жылы аяқталады. Мысырдың ата заңына қандай да бір өзгеріс енгізуге оппозиция қарсылық танытып отыр. Алайда олар 600 орындық парламентте небәрі 14 орынға ие. Египеттің конституциялық соты мен заң шығарушы комитет аталған өзгерістерді қарастырғаннан кейін бұл мәселе жалпы халықтық референдумда дауысқа салынады. Референдум ағымдағы жылдың орта тұсында өтеді. Солтүстік Калифорния штатында тоқтаусыз екі күн қатарынан нөсер жауып лай көшкіні жүрді. Жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша, аймақта төтенше жағдай жарияланып, 50 үйдің тұрғыны қауіпсіз жерге көшірілді. Дегенмен құтқарушылар қираған үйінділердің астынан бір әйелді аман есен алып шықты. Табиғи апаттан келген шығын мөлшері анықталып жатыр. Естеріңізге сала кетсек, ақштың батыс жағалау аймағында ылғалды маусым басталды. Желдің күшеюі мен өзендегі су деңгейінің көтерілуі жағдайды ушықтырды. Синоптиктердің айтуынша, Калифорния Калифорнияның оңтүстік аймағына да көшкін жүру қаупі туындап отыр. Ақштың сенатынан кейін Лешала Конгресс өкілдерінің палатасы бірқатар министрлікпен шекарадағы қауіпсіздік туралы бюджет заңына қол қойды. Осылайша бюджет жобасы ақш президенті Дональд Трамптың қарауына жіберілді. Ақ үй хабарлағандай бюджетке қол қойғанымен Трамп Мексикамен шекарада төтенше жағдай жариялады. Естеріңізге сала кетсек, бұған дейін бюджет жобасы дауға айналып бірқатар үкіметтік орган өз жұмысын тоқтатқан еді. Мигранттарды елге жолатпауға бекінген ақш президенті былтыр 1990-да үкіметтік шатдаун жариялады. Бұл үкімет жұмысының ақыш тарихындағы ең ұзақ кідірісі болды. 35 күнге созылған бюджеттік дағдары 800 мың мемлекеттік қызметшіні еңбек ақысы жұмыс істеуге мәжбүрледі. Енді оңтүстік шекарада қорған тұрғызу үшін Трамп сұратқан 5,7 миллиард доллардың орнына Конгресс 1,4 миллиардын ғана қарастырып отыр. Лапландияның Патсайоки өзенінің маңында түн жамыла теріске шоғыласы сәулесін шашты. Бір қызығы, Финляндиядағы өзен Ресей мен Норвегияның шекарасын бөледі. Жасыл түсті шоғыла жарты сағатқа созылды. Бұл сәтте толған айды да тамашалауға мүмкіндік болды. Көз тартар табиғи құбылыс алдағы бірнеше түнде қайталануы мүмкін. Галапагос аралын тазалау кезінде 7 күннің ішінде 4,5 тонна қоқыс шығарылды. Оның дені теңізге тасталған пластик, жағаға шайылған қоқыстар оңтүстік және орталық Америкада өндірілген көрінеді. Алайда Эквадор билігі пластик қалдықтарды тынық мұхитының арғы бетіндегі Азия елдеріне де келуі мүмкін дегенді айтады. Ал ұлттық парк өкілдері болса, жағаға шайылған пластиктің ұсақ қалдықтары мұнда тіршілік ететін жануарлардың ағзасына түседі деп дабыл қағуда. Айта кетерлігі, 1959 жылы құрылған Галапагос ұлттық паркі аралдың 97% аумағын алып отыр. Тазалық шарасы парктің 60 жылдығына орайластырылған. Көліктің дөңгелегі, тоңазытқыштың бөлшектері, қалбырлар мен өзге де ұсақ пластик қалдықтар аралдың жағалауына үйіліп қалған. Тастардың астына топыраққа көміліп қалған қоқысты көріп, жағамызды ұстадық. Қазақстандық кәсіпкерлікті дамыту қоры Біріккен ұлттар ұйымының жасыл климат қорының қаржыландыруына қол жеткізді. Қазақстандық делегация Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы мен ынтымақтастық аясында және Қазақстан энергетика министрлігі қолдауымен оңтүстік кореялық Сонду қаласында орналасқан Green Climate Fund штаб пәтерінде болған.
Қор қызметкерлеріне елімізде парникті газдардың үлесін азайтуға және климаттың өзгеруінің салдарын төмендетуге арналған жобалар ұсынылды. Біріккен ұлттар ұйымының қоры өкілдерінің айтуынша, қазақстандық концепциялар теңдестірілген және адамдар денсаулығына жақсы әсер тигізеді. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға.